үкімет отырысында қазақстан республикасының премьер министрі әлихан смайлов кейбір ақпарат құралдарындағы күрішке қатысты мәліметтерге алаңдаушылық танытты қазір кейбір ақпарат құралдарында күрішке қатысты әртүрлі мәлімет таралып жатыр осыған байланысты күріш нарығындағы жағдай қандай деп сұрады үкімет басшысы ауыл шаруашылығы министрі ербол қарашөкеевтен өз кезегінде министр күрішке қатысты ахуал тұрақты екен ішкі нарықтағы ақ күріштің қоры екі жүз елу жеті мың тонна көлемінде бағаланатынын атап өтті елімізде күріштің жылдық тұтыну көлемі тоқсан жеті мың тоннаны құрайды яғни желтоқсаннан бастап келесі жылдың күріш өнімін жинау кезеңіне дейін он айдағы тұтыну көлемі сексен мың тонна демек біздегі қор сол тұтыну көлемінен үш есе артық тоғыз айдың қорытындысында шетелдерге күріш экспортының көлемі жетпіс мың тонна болған басым бөлігі қырық мың тоннасы яғни ұнтақталған күріш оның сексен пайызы ресейге ал ішкі нарықтағы күріш жеткілікті экспортты шығаруға да жағдайымыз бар деп жауап берді елімізде 10 айда 14 төрт тоннадан астам балық өндірілген бұл туралы үкімет отырсында қазақстан республикасының геология және экология табиғи ресурстар министрі серікқали Берекеш айтты 10 айда балық өсірушілер 14 төрт тоннадан астам балық өсірген жоспар бойынша 22 де 6 тонна бұл ретте алматы қарағанды және атырау облыстары бойынша индикаторлардан ауытқу бар жалпы бағдарлама индикаторына қол жеткізу үшін әкімдіктер бизнес бастамаларын қолдауды қажет бұл тұрғыда жергілікті бюджеттен мемлекеттік қолдау көрсету өте маңызды осы жылы әкімдіктер субсидиялауға төрт миллион теңге қаражат немесе бағдарламаның белгіленген көрсеткіштерінің он жеті пайызын қарастырған мемлекет тарапынан бизнесті қолдау жөніндегі міндеттемелерді орындау үшін әкімдіктер жыл сайын тиісті көлемде қаражат көздеуі керек деп атап өтті балық саласын дамыту бағдарламасының биылғы қорытындысын баяндай келе министр оның дерегінше бүгінде мың алты жүз су айдыны болса мың екі субъектісі бекітілген онда он екі мыңнан астам адам еңбек етіп жүр ұлттық банк екі мың жылға қарай мұнай бағасы қазіргіден төмен болатын болжап отыр ұлттық банктың басқарма төрағасы ғалымжан пірімтанов базалық мөлшерлемені көтеру себептеріне арналған брифингте осындай болжам айтты әлемдік мұнай нарығында жақын арада қытайдағы сұраныс перспективаларының жақсаруы ақштағы мұнай өндіруінің деңгейі және опикс саясаты нарыққа қолдау көрсетеді осы жайттар және халықаралық ұйымдардың болжамдарын ескерсек мұнайдың бағасы 2023 мың жылы тоқсан доллар болмақ кейіннен екі мың жиырма төртінші жылы бір баррель мұнай сексен долларға ал 2025 жылы 79 долларға дейін төмендейді деп атап өтті ұлттық банктың басшысы қазақстан күнбағысқа экспорттық кедендік баш салғын енгізу туралы шешім қабылдады бұл туралы қазақстан республикасының премьер министрінің орынбасары сауда және интеграция министрі серік жұманғарин айтты бізде сыртқы сауда қызметімен айналысатын ведомствоаралық комиссия бар мәселен кеше күнбағысқа сыртқа шығаруға қата мәселені қарастырдық оған экспорттық кедендік баш салғын енгізу туралы шешім бар өйткені оны сыртқа шығару қаупі жоғары соған қарай қаңтардан бастап трафиктік квоты енгіземіз және өндірушілер ауыл шаруашылығы министрлігімен жыл бойы күнбағыс майының 1 литрін 750 тенгеден теңгеден асырмау туралы меморандумға қол деді серік жұманғарин